Осыдан тура 25 жыл бұрын қоғамдық саяси апталық «Халық» газеті жарық көрді. Аталмыш басылым атауы айқындап тұрғандай, ширек ғасырдан бері медиа кеңістікте билік пен бұқара арасында алтын көпір болып келеді. Сондай-ақ талай тілшінің томағасын сыпырған құтханаға айналды. Осы орайда екі мүшелді толтырған басылымның өткені мен бүгіні турасында бір шолып өтуді жөн көрдік. Тілшіміз тарқатсын. Шыны керек, ел егемендігін алғаннан бері ақпарат кеңістігіне желпініп, жең тұрып енген басылым көп. Дегенмен солардың дені жыл ұзатпай жұмысын аяқтады. Ал халық құдайдың бір аты деген ұстанымды ұран қылған бұл басылым ширек ғасырдан бері сыр бермей келеді. Әуелден газеттің бас редакторы Аманжол Сақыбұлы төңірегіне ойы азат, көзінде оты бар жастарды жиды. Олар тәй-тәй басқан басылымның жұмысын ширатып, өздері де тәжірибелік тұрғыда толыса түскен. Қазір сол тұстағы жас жазармандар медиа мұхиттың майталмандарына айналды. Халық газеті жастардың газеті. Өйткені жастар әрдайым абсолютке, еркіндікке ұмтылады. Сондықтан бізде осы 2000 жылдардағы студент кезімізде халық газетіне келген болатынбыз. Және ол біздің сол кездегі азаттыққа, еркіндікке ұмтылған жас журналист ретіндегі біздің бір арман мақсатымызға дөп келді деп ойлаймын. Облыс деңгейіндегі, қалалық деңгейіндегі құқық қорғау органдарының басшылары барлығы халық газетінің редакциясының алдында жүретін. Бұл деген сөз журналистиканың принциптеріне адал болғаны халық газетінің. Медиа мектеп қалыптастыруда, шәкірт дайындауда өзіндік ізі, орны бар болған үшін үлкен рахметімізді айтамыз. Әрине ол кездерде, сол 2000 жылдары интернет жоқ болатын. Ол кезде барлығын көбіне көп аударма жұмыстары, сонымен қатар түрлі түсті журналдардан, түрлі түсті газеттерден, көрнекі суреттерді ксерокс арқылы алатын тұғынбыз. Жастарды ол кезде жұмысқа көп ала қоймайды ғой. Тәжірибеден өтуге барғанда да біз имене барамыз да, сосын жазғандарымыз бізде ол жерде басылуы, ол журналистердің өзінен де артылмайтын уақыттар болатын да. Бұл жерде жастар болғаннан кейін және біз өзіміз не жазсақ, өзіміз қандай идеялар айтсақ, біз соны газетке басылатын сол уақытта ше. Сол біздің идеяларымыздың жүзеге асырылуына, бізді жазуға баулуымен қатар журналистиканың алғашқы мектебі болған үшін бізге өте қызық болды. Оқырманның оясынан табылу оңай шаруа емес. Оның үстіне тәуелсіз басылымның тар жол тайғақ кешері бесенеден белгіледі. Десе де шығармашылық ұжым бастапқы мұраттан тайған жоқ. Әлі күнге дейін газет тілшілерінің әр мақаласында еркіндік есіп тұрады. Сол үшін халықты қалқан көретіндер аз емес. Бүгінге дейін басылымның 1294 нөмірі жарық көрді. Әр санында мұқым елдің мұңын жеткізіп, түйткілдің түйінін тарқатуға септесіп келеді. Газет халықтың көзі, құлағы һәм тілі деп бекер айтпаған. Біз сол 25 жылдық ширек ғасырда ақпарат айдынына желкен керген кездегі өз ұстанымымыздан әлі айныған жоқпыз. Атау айтып тұрғандай, халықтың мұны мұндап, жоғын жоқтап, билік пен бұқараның арасында алтын көпірге айналып келе жатырмыз. Жаһандану заманында барлық дүние интернетпен байланысып жатқан кезде газетті жоғалтып алмай, осылай әлде де жарыққа шығарып келе жатқанымыздың өзі осы өзіміздің ұстанымымызға беріктігіміз. Расында халық шындықтың шырағданы бола білді, әділдіктің туын көтеруде жаңылысқан жоқ. Бірақ қазір баспасөздің беделін биіктету үшін бұл жеткіліксіз. Әсіресе ақпарат майданында жаңалықты жұртшылыққа жылдам жеткізу өте маңызды. Бұл ретте осыдан 5 жыл бұрын аталмыш газеттің электронды нұсқасы ашылып, бүгінде халықлай.kz сайты көп көңілін дөп басқан ақпараттық алаңға айналды. Көптеген тілектер осы жерден қанаттанды, өзінің орнын тапты. Сол алдыңғы буын өкілдерінің ізімен бізде осы жерде келе жатырмыз. Ақпарат кеңістігі сәт санап өзгеріп жатыр, сондықтан тек қана газетпен шектеліп қалуға болмайды. Сондықтан біз 2020 жылы, яғни осыдан 5 жыл бұрын халық газетінің халықлайн.kz деген сайттың ашқан болатынбыз. Қазіргі кезде енді ақпараттық агенттік өз жұмысын жақсы жалғастырып жатыр. Халық газеті жетістіктен құралақан емес. Мәселен, Қанатты қалам облыстық фестивалінде бірнеше мәрте үздік ақпарат айнасы атанды. Әрине бұл ресми меже. Ең бастысы бағыттанық басылымға бұқараның бағасы жақсы. Бұл ширек ғасыр шебінде еселі еңбектің еш кетпегені. Елжас Әбілда, Талғат Әлмен, Төрехан Әділбекұлы, Қызылорда телеарнасы.